скутерлердің қатысуына, самокатчиктердің қатысуына, жаңа велосипедтердің қатысуына жол құрсыстары күннен күн өсіп отырады. Бұл жол құрсыстарының келіп шығуының ең негізгі себептері бұл ошол жеке мобильді транспорттардың қолдануындағы қолданушы жарандардың жол ережесін сақтамағандығының кесепетінен келіп шығады. Самокат басқарған адамдар және скутер басқарған адамдардағы жол ережесін мизамына лайық сөзсіз түрде ереже бұзған үшінде сөзсіз түрде айып салынады. Жаңағы самокат тепкендердің жылдамдығын 20-дан 24 км сағатына азайтқанбыз. Бұл компаниялармен азыр күнде жаңағы тротуарларға қойып кетті, же тура емес жерлерге қойып қойды деген сұраулар көп болуда. Компаниялар тарапынан өзінің қардарлары мен айыппұл салынып, жаңағы көшедегі тротуарға қойып кеткен, же тура емес жерлерге қойып кеткендермен іс тығыз жүруде бүгінгі күнде. Если есть специализированные дорожки, то нужно по ним кататься, если там нету, то придется по дороге. Если скопление людей, то есть тротуары, то нужно соблюдать скорость ниже 10 км в час, чтобы не сбить кого-либо. Также в парках, скверах и так далее тоже нужно соблюдать скорость в виде 10 км в час. По проезжей части нужно ездить по обочине, выделяется 1 метр по правой части обочины. И нужно смотреть на машины, которые едут сзади. Также проходить пешеход нужно пешком, пешим ходом, катя самокат рядом с собой.